Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпараттық арнаның тікелей эфирінде кезекті жаңалықтар студияда Динара Кунафина. Елде өткен тәулікте 7802 адам коронавирус инфекциясын жұқтырған. Науқастардың дені Алматы мен Нұрсұлтан қалаларында анықталды. Елордада 1496, Алматыда 1516 азаматтың ПТР сынамасы оң нәтиже көрсеткен. Қарағанды облысында да эпиджағдай мәз емес. Мұнда 1000-нан аса жағдай тіркелген. Ауырғандардың жалпы саны 634214-ке жетті. Бүгін бірқатар өңірде күн райы қолайсыз болмақ. Синоптиктердің болжауынша оңтүстік, солтүстік өңірлерде дауыл тұрады. Соңынан бұршақ аралас жаңбыр жауып, найзағай ойнайды. Желдің екпіні секундына 20 метрге дейін жетеді. Ал батыс Қазақстан, Жамбыл, Түркістан, Қызылорда, Қарағанды, Ақтөбе облыстарында күн ыстық болады. Мамандар бұл аймақтарда өрт қаупінің жоғары екендігін де ескертуде. Биыл Алматы облысы Үшарал достық бағытындағы автомагистральдың 120 шақырыма салынып бітеді. Бүгінгі күндеге дейін екі мердігер мекеме жолдың 70 километрден астамын пайдалануға берген. Яғни Алакөл ауданының орталығынан Ақши және Көктіма ауылына дейінгі аралықта көлік қатынасына рұқсат етіліп отыр. Қазақстан мен Қытайды жалғайтын 183 шақырым күре жолға жарты ғасыр бұрын асфальт төселген болатын. Әбден ескірген соң 2019 жылы жол құрылысы қолға алынды. Алайда былтыр індеттің өршуіне байланысты жұмыс қарқыны төмендеген, маман тапшылығы байқалып кестеден қалған. Ал биыл жағдай тұрақталды дейді жауаптылар. Қазіргі таңда біз жұмыс кестесіне сай жұмыс жасап жатырмыз. Осы неге жету үшін біз күндіз түні жұмыс жасадық, түнде жаңа қажетті материалдарды тасып, күні бойы жұмыс жасап, басқа да субмердігерлерді шақырып, қосымша жаңа арендаға техникалар жұмылдырып, кестеден қалған проблемаларымызды жойдық. Және де барлық жұмыстар келісім шарттың мерзіміне және жоспарға сәйкес аяқталады. Қызылордалықтары биыл жылу ақысын төмен бағамен төлейді. Өйткені табиғи монополияларды реттеу комитетінің облыстық департаменті мамандары жылумен жабдықтаушы мекеменің 203 миллион теңгеден астам негізсіз кірісін анықтаған. Қызылорда жылу электр орталығы кәсіпорны бұл соманы тұтынушыларға уақытша өтем тарифін енгізу әдісімен қайтарады. 1-ші қыркүйектен 31-ші желтоқсанға дейін жылу бағасы 8,3%-ке дейін төмендейді. Ал 2022 жылдың 1-ші қаңтарынан 31-ші тамызға дейін 7%-ке арзандамақ. Мысалы, биыл 1-ші қыркүйектен бастап есептеу құрылғылары жоқ тұтынушылар үшін төлем 1 шаршы метр үшін 97,137 теңгеден 83,180 теңгеге дейін төмендейді. Ал 2022 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап 1-ші қыркүйекке дейін жылу төлемі 1 шаршы метр үшін 95 теңгеден 88,13 теңгеге дейін төмендейді. Солтүстік Қазақстан облысында ауылдарға жаппай бейне бақылау камералары орнатылып жатыр. Мәселен, Шалақын ауданындағы барлық ауылдық округ камерамен қамтамасыз етілмек. Жергілікті билік жаңа бастама қылмыс санын азайтуға сеп болады деп отыр. Түнгі режимге қосылып, түнде де көруге болады. Кім келіп кеткенін байқауға болады. Ольгинка негізгі мектебінің директоры Әлібек Забенов енді білім ошағының маңында не болып жатқанын кабинетте отырбақ бақылай алады. Мұнда камералар сыртта да ғимараттың ішінде де орнатылған. Болашақта тағы да қосымша 5 камера орнатылады. Онымен қатар дабыл қаққыш кнопкасы, яғни бір келен жағдайларда сол кнопка арқылы уже аудандық роуды ол біліп отырады. Біздің мектепте сондай жағдай болған. Дәл қазіргі сәтте сіздер ғана түсіріп жатқан жоқсыздар. Біздің камерада сіздерді түсіріп, осы жерде көріп тұр. Ол 30 күнде сақталады. Соңғы жылдары облыстағы мектеп пен балабақшаларға 11 мыңнан астам бейне камера орнатылған. Енді ауыл көшелерінде де көбейтіліп жатыр. Бір ғана Шалақын ауданында биылдың өзінде 10 ауылдық округ қамтылды. Бұл жергілікті учаскелік полицейлердің жұмысын айтарлықтай жеңілдетіп отыр. Например, вот мусор выбросил
Мысалға қараңыз, қоқыс тастап кетті. Көрініп тұр, мұның өзі ұсақ түйек бұзақылыққа жатады. Осымен тұрмыс қалдықтарын тастау дерегі 434-ші рет қайталанып отыр. Уақыты, фото суреті барлығы осы жерде жазылады. Шалақын ауданындағы ауылдарға бейнебақылау камерасын орнатуға 10 теңге қаражат бөлінген. Руслан Бақтыбекұлы, Нұргүл Ахметова, Төлеген Иманов, солтүстік Қазақстан облысы, Хабар 24. Ақмола облысында ғалымдар бидайдың құрғақшылыққа төзімді сұрыптарын шығарды. Зертханада 10 жылға жоқ зерттелген жұмсақ және қатты бидай тұқымдары алдағы жылдары сынақ алқаптарына жіберіледі. Онда бірнеше жыл бақыланған соң олар жаппай себуге ұсынылмақ. Астық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығының мамандары жаңа өнімдердің нақты сипаттамаларын әзірге құпия сақтап отыр. Дегенмен екеуі де қуаңшылыққа төзімді болатынын айтады. Селекционерлердің сөзінше, бұрын елімізде тек бидайдың сапасы мен өнімділігіне мән берілетін, ал соңғы жылдары асықтың қуаңшылық пен табиғаттың түрлі құбылыстарына төзімді болғаны маңызды болып отыр. Құрғақшылыққа төзімді дегенді қалай түсінуге болады? Ол жауын-шашын аз кездеде және ылғал мол жылдарда өнімділігі бір қалыпты тұқым. Бізде бұл көрсеткіш гектарына 15-18 центнер. Міне ауа райы қалай құбылса да біз ойлап тапқан бидай тұқымдары осы деңгейден төмендемеуі тиіс. Ғалымдарымыздың қазіргі бар мақсат міндеті осы. Шығыс қазақстандық Михаил Федоров 60 жылдан бері ағаш егумен айналысады. Жасы 90-нан асқан қария әр түпті өзі күтіп баптайды. Алайда жасыл желекті браконьерлерден қорғауға шамасы жетпей жатыр. Сондықтан орман қорғаушыларынан көмек сұрауда. Михаил Федоров Глубок аудандағы жаңа үлбі ауылында тұрады. Ұзақ жыл темір жолшы болып еңбек еткен. Тіпті күндердің күнінде темірден көрі ағашқа қызығушылығым оянады деп, тіпті де ойламаса керек. Алайда 30 жасында үйінің қасына бір түп қарағай әкеп еткен, ол сол беті бұл әдетінен арыла алмапты. Я осенью прошлого года садил 115 или еще весной 100. Қария бос жатқан жер ұнамайды дейді. Сондықтан жекеменшігі болмаса да, үй маңындағы батпақ басып жатқан алқапқа өз күшімен 30 камаз топырақ төгіп тегістепті. Содан соң түрлі ағаш көшеттерін еге жүрген. Қазір бұл жер қайыңдары майысқан, шыршалары тосқан шағын орман. Чтоб не пропало место даром, надо делать пользу. Шаң шығып жатқан жер кімге ұнайды, құртырмасын деп түрлі ағаш еге бастадым. Көшеттерді темір жол бойынан биік электр желілерінің астынан алып жүрдім. Өйткені оларды кейін бәрбір қопарып алып тастар еді. Кейде пойызбен 25-30 түп көшет алып келетінмін. Михаил Федоров ағаш талды бүгінге дейін өз суғарып күтеді. Оның үстіне қазір қарағайды дәннен бастап өсіре бастапты. Машақаты көп, бірақ мойымайды. Табиғатқа көмектесу керек деп есептейді. Меня план обратиться в Тарханку. Осы аудандағы мектеп ұжымына ұсынысым бар. Мына жақта тұрған тау үстін көгалдандыруға атсалысса деймін. Мен оларға көшеттерімен берер едім. Қанша керек болса сонша бере аламын. Сонымен қатар бұл орманды енді кім қорғайды? Билік айналысу керек қой. Осыған да көмек болса деймін. Зейнеткердің алаңдауы бекер емес. Жайқалып тұрған дайын көшеттер кейбіреулердің көзін қызықтыра бастаған. Бұл жерде егілген әрбір тал қарияның маңдайынан төгілген тер. Алайда сол еңбекті еш кетіріп жатқандар көп. Мәселен, жақында ғана мінекей мынадай боп өсіп қалған 11 түп қарағайды табиғат қаскүнемдері келіп отап ұрлап кеткен екен. Сан соғып қалған зейнеткер амал жоқ. Мынадай кішкентай ғана көшет отырғызып қойды. Енді бұны да баптап күту керек. Қария отырғызған орманды қорғалатын аумақтар реестріне енгізуге бола ма? Біз бұл сұрақтың жауабын салалық мамандардан сұрап білдік. Ол орманды ондай тізімге енгізу ұзақ процедура. Барлық ереже талаптарды ескеру керек біз. Ол үшін біршама уақыт қажет. Біз енді барлық нұсқаларын қарастырып, қарияға көмектесуге тырысамыз. Енді табиғи ресурстар басқармасының сарапшылары ол жерді барып, көріп, істің мән-жайын зерттемек. Жалпы облыста 50 мың гектар жасыл желекті орман қорының қарамағына енгізу жоспарланған. Бұл тізімге Михаил Федоровтың 3 гектар орманы кіреме, жоқ па, әзірге белгісіз. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан, Хабар 24. Алла Венецияда скрипка пішінде салып қайық жасалды. Ұзындығы 12 метр болатын су көлігі коронавирус құрбандарын еске алу құрметіне құрастырылған. Нұқ деген атауға ие болған қайық қыркүйектен бастап қолданысқа берілмек. Айта кетейін, жоба авторы танымал суретші Ливио де Марки.
Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде кездескенше, басты ақпараттық арнамен бірге болыңыздар.